салафизмді ұстанған адам қазір ол мазхабтан ол алыстайды. Мазхабтан ол одан сайын алыстай береді, өзінің ата бабасынан алыстай береді. Салафизмді ұстанған адам ол айтады, ертең жау тисе біздің мемлекетке ол соғыспайды. Кәпірлердің мемлекет үшін соғысу ол күнә. Намазхан емес адамдар бірдеңе проблема болса еврейлерді кінәлайды ғой. А біз болсақ имамдармен біздің мына мемлекетті мына бәрін кінәлайтын болды.